Красавицы! Сендер ма жаңа көженің ақшасын төлемей кетіп қалған? Сендер білесіңдер ма, что ляпоқты ешкім лақтыра алмайды? Лақтырмаған да. Ой, ұят болды ғой, ренжімеңіздерші. Конечно, ұят болды, бірақ біз ренжиміз. Қанша беру керек, ей? Сен, қарындасым, ағаңмен қалай сөйлесесің? М? Жеті көже 500 теңгеден, дұрыс па? Қанша болады ол? Так. 3500. Ой, білем. Сен маған математикадан сабақ бергің келіп тұр ма мына жерде? Короче, қыздар, былай. 3500 теңгемен сендер просто құтылып кете алмайсыңдар. Біз оған уақыт құрттық, дұрыс па? Бензинге ақша құрттық. Еще нервімізді құрттық. Қанша? 4000 болады. Болды, міне, 10 000, сдачасы керек емес. Красавицы! Адресті білесіңдер, кеп тұрыңдар, хорошо? А саған, жаным әшейін, скидка болады. Құрай. Давай. Кеттік, қыздар.